Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін сіздерде қазақ тілі пәні бойынша мемлекеттік емтихан. Мемлекеттік емтихан бойынша билеттер жіберілді. Платонс бағдарламасы бойынша билеттерді әрбір студент өзіне тиесілі билеттерді алып, соларға жауап беріп, Платонс бағдарламасына қайта сауалдарыңызды ескертеміз. Мен 2-ші курс 198-ші топ студенті Тілеу Маржан 22-ші билетке жауап берем. 22-ші билеттің 1-ші сұрағы. Жаңа әлеуметтік экономикалық ғылыми жетістіктер туралы әңгімеле. Мемлекеттік тәуелсіздікке ие болған Қазақстанда нарықтық экономика жағдайында Қазақстан ғалымдары елеулі жетістіктерге қол жеткізді. Қазақстан Мир орбиталық ғарыштық экстанцияда зерттеулердің халықаралық бағдарламасына қосылды. Қазақстан ғарышкерлері іске асырған зерттеулер бойынша ғалымдар отандық бағдарлама әзірледі. 1997 жылы Ядролық физика институтында ядролық реакторлар іске қосылды. Түрлі мақсаттағы тиімділігі жоғары композиторлар дайындалды. Қазақстан биологтері мен дәрігерлер жаңа дәрі-дәрмектер жасады. Атап айтқанда, жаңа антибиотиктер. Бидай мен күріштің жаңа сұрыптары шығарылды. 1998 жылы алғашқы отандық компьютер пайда болды. 22-ші билеттің 2-ші сұрағы. Тақырыпты аудару. Менің Қазақстаным ең қымбат, маңызды, сүйікті ел. Бұл менің отаным. Көптеген ғасырлар ата-бабаларымызды қоныстандыруға, игеруге, оны жаулардан қорғауға және бізге тірі адамдарға мұра етіп қалдырды. Өткен ұрпақтың үлесіне қанша еңбектер мен қан қуаныш пен қайғы келді. Біздің халқымыздың поэтикалық мұрасында туған жеріміздің сұлулығын, оның кеңістігін, қардай аппақ таулар мен көлдердің тегіс беткейлерін суреттейтін көптеген 198-ші топ студенті Молдас Серпхан 15-ші билет. Компьютерлердің қолданылу тақырыбы бойынша әңгіме. Ең алғашқы компьютерді тек қана есеп шығаруға арналған және оның есем терминалы шығу тегі осыған байланысты. Қарапайым деген компьютерлердің өзі бұл салада асып түседі. Және олардың ең алғашқы шыққан бағдарламалау тілі Fortran тілі деп осы себепті тек қана есеп шығара алатын болған. Бұл екінші мәлімет базаға зат сақтау керек болды. Ол көбінесе үкіметтегі адамдар мен банктегі қызметкерлерге көп керек болды және олар көбінесе негізінде сақтауға және шығаруға күрделі заттар жасау үшін керек болды. Үшінші әртүрлі құрылғылар қосыла бастады оған және басқа да заттар қосыла бастады оған бөлігіне компьютерге және компьютер өзінің ішіндегі басқа да заттар қосылды. Мысалға, бұрында есеп қана шығаратын болса, кейінірек оған базада мәлімет сақтау және сурет салуға және басқа да заттар істеуге уже бола бастады. Және ол кейінірек келе-келе ол үй жағдайында да, кеңсе жағдайында да ол қолданысқа ене бастады.
Және ол кеңсе ретінде де пайдалана бастады. Кеңседе тауар, кеңседе жұмыс істеуге де пайдалана бастады. 15-ші билеттің екінші тақырыбы болашақ ғаламтор байланысы байланысында диалог аударыңыз дейді. Мен Жандос пен Саянның әңгімесін алдым. Екеуінің Жандостың әңгімесі басында басталады. Сәлем Саян, қалай? Қалың қалай? Саянның әңгімесі. Жақсы өзіңде. Жандос, Жандос жақсы. Жақсы Саян, сен осы сен үшін ғаламтор маңызды ма? Иә, маңызды. Иә, маңызды. Жандос, ал мен үшін жоқ. Мен үшін отбасым мен денсаулығым маңызды Саяндікі. Дұрыс, иә, дұрыс айтасың. Отбасы ғаламторда маңызды. Бірақ анда-санда ғаламторда отырып ғана отырған жөн деп санаймын. Жандостікі. Сонда отыруға болады. Жарайды, сау бол. Мен асығып тұрмын. Саяндікі. Жарайды. Сау бол дейді. Үшінші синонимдерге мысал келтір дейді. Синоним тұлғалы әр түрлі мағыналы жақын сөздер. Мысал келтірсек оған отан, ата мекен, туған жер, және туған ел, әдемі, әсем, көркем, сұлу, және әйгілі, атақты, белгілі, астана, елорда, байтақ. Бай, ауқатты, дәулетті деген сөздер кіреді. Сау бол дейді. Үшінші синонимдерге мысал келтір дейді. Синоним тұлғалы әр түрлі мағыналы жақын сөздер. Мысал келтірсек оған отан, ата мекен, туған жер, және туған ел, әдемі, әсем, көркем, сұлу, және әйгілі, атақты, белгілі, астана, елорда, байтақ, бай, ауқатты, дәулетті деген сөздер кіреді. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Орынбаев Бердебай Ғарифуллаұлы. Мен 198-ші группаның студенті болып табыламын. Маған бұл тестте 24-ші билет түсті. Оның мынадай үш сұрағы бар. Біріншісі, еліміздің білім берудің дамуы туралы әңгімелеңіз. Екіншісі, мақал-мәтелдерді өз сөзіңізбен әңгімелеңіз. Үшіншісі, стиль және оның түрлері. 24-ші билеттің бірінші сұрағына жауап. Еліміздің өркениеті әлемдегі орны білім беру ісінің дамуына да байланысты. Елімізде білім берудің дамуы стратегиясында білім туралы заң қабылданды. Білім берудің мынадай деңгейлері бекітілді. Олар мектепке дейінгі тәрбие, орта және жоғарғы білім болып бөлінеді. Қазақстанда міндетті жалпыға білім беру жылда жүзеге асырылады. Оқушылар 17-18 жаста орта деңгейді бітіреді. 2003 жылдан бастап оқушылар ұлттық бірыңғай тесттен өтеді. Ол жоғарғы оқу орнына түсу үшін арналған емтихан. Екінші сұрақ. Мақал мәтелдерді оқып, өз сөзіңізбен әңгімелеңіз. Сөз шыңды табар. Әрбір сөздің өз орны тауып түседі деген мағынада айтылған мақал мәтел. Сөз асылы мақал. Ерте заманнан бері қазақ тыңдармандары мақал мәтелдерді алтындай бағалап келген. Осы жүзеде осындай бір мақалдар халықта құралып, халық ішінде тарай бастады. Үшіншісі, сөз түбін сөз табары. Әр сөздің өз мағынасы болады деген мағынада айтылған мақал мәтел. 90 ауыз сөздің тобықтай түбірі бар. Бұл мақал мәтелде әрбір сөздің өз мағынасы бар деген мағынада айтылатын мақал мәтел. Тіземнен сүріндірсең сүріндір,
тілімнен сүріндірме. Бұл мақал мәтел өз тілінің қадірін білмейтін адамдарға айтылатын мақал мәтел. Үшінші сұрақ. Стиль және оның түрлері. Ғылыми стиль. Ғылыми еңбектерде қолданылатын стиль. Ресми іс қағаз стилі. Ол көбінесе ресми іс қағаздарда, документацияларда қолданылатын стиль. Публикациялық стиль. Іс қағаздарды нұсқау хаттары мен кеңсе құжаттарын кеңсе құжаттарында қолданылатын стиль. Көркем әдеби стиль. Көркем шығарма образы эмоциялық шығармаларда қолданылатын көркем әдеби стиль. Оның ауыз екі сөйлеу стилі. Ауыз екі сөйлеу стилі бұл екі адам ортасында сөйлесіп отыратын күнделікті қолданылатын стиль. Мен Сандық Тұрсынбай, 198 группа, 20-шы билет, 1-ші сұрақ. Университеттегі ғылым орталық туралы әңгімелеңіз. Ғылымның дамуында еліміздегі жоғары оқу орындарының рөлін арттыру көзделді. Осы мақсатта ғылымның өмірмен байланысын күшейту үшін университеттер жағынан ғылым орталықтар ашылды. Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетте 2002 жылы халықаралық ғылыми теориялық конференция өтті. Конференцияның тақырыбы «Ертедегі түркі өркениеті» жазба ескерткіштер деп аталды. Онда ертедегі соғды әріптермен жазылған бөгіт жазбасы, руна жазуларымен жазылған орхон енесей жазбалары және тағы басқа сөз болды. Қазіргі ғылымда күлтегін жазбалары деп аталатын орхон енесей өзендері алқаптарынан табылған ескерткіш тастардағы руна жазбалары. Руна құпия жазу деген сөз. Ол жазулар күлтегін мен білге қаған туралы жазбалар. Бұл әдеби мәтіндерді алғашқы рет ажыратып оқыған дат лингвисті Томсон. Жазбада күлтегін мен білге қаған жорықтары баяндалады. Екінші сұрақ. Абай Құнанбаевтың ғылым туралы өлеңін жатқа айт. Ғылым болмай немене балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ бір ғылымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөрсеңіз. Үшінші сұрақ. Сан есім. Мысал келтір. Сан есім – заттың санын, мөлшерін, ретін, шамасын білдіретін сөз табы. Сан есім – қанша, неше деген сұрақтарға жауап береді. Мысалы, мен 17-демін, ол 18-ге толады деген сияқты. Мен Орынбаев Нұрсұлтан, 198 топ студенті. Номер 19-шы билет. Номер 1-ші. Қаныш Имантай ұлы Сәтбаев туралы әңгімелеңіз. Қаныш Имантай ұлы Сәтбаев. 12 сәуір 1899 жылы Баянауыл ауданы Павлодар облысында дүниеге келді. 31 қаңтар 1964 жылы Мәскеу қаласында қайтыс болды. Ол геолог ғалым, минералогия ғылымдарының докторы, профессор, академик. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев сонымен қатар Жезқазған кен орнын ашты, металлогения ғылымы негізін қалады. Қазақ ғылым академиясының негізін қалаушы және тұңғыш президенті болып келеді. Ол Қазақтан шыққан алғаш академик. Екінші сұрақ. Мақал мәтелдерді жатқа айтыңыз. Ана сүті бой өсіреді, ана тілі ой өсіреді. Дос ажарың, жолдас базарың. Азаматпен дос бол, қадіріңді біледі. Әкесіне қарап ұлын, шешесіне қарап қызын таны. Табиғат жер байлығы, батырлар ел байлығы. Туған жердің тасы да таныс. Үшінші сұрақ, сын есім. Сын есім деп заттың сапасын, сипатын, қасиетін, көлемін, салмағын, түсін, түрін, дәмін және де басқа сол сияқты сыр сипатын білдіретін
Leksikagrammatikalık söz tabın aytamız. Sıraqları kanday kay? Мен 198-ші топ студентімін. Аты жөнім Жумбасова Альбина. Және де маған нөмір 9-шы билет түсті. Бірінші сұрақ. Қазақстанның ғарыш алаңын тақырыбы бойынша әңгімелеңіз. Бүгінде Байқоңыр ғарыш алаңы әлемдегі ең ірі ғарыш айлағы болып табылады. Оның аумағы 6717 шаршы шақырымнан асады. Байқоңыр ғарыш алаңы Қызылорда облысы Қармақша ауданының аумағында орналасқан. Іргесі 1995 жылы қаланды. Ғарыш алаңын салу үшін Байқоңырды таңдау себептері өте көп. Мысалға, ол экватор жазықтығында орналасқан, жақын орналасқан деуге болады. Оның елді мекендерден қашық болуы, демек адамдарға зиянын келтірмеуі, және де ракета ұшырудың қауіпсіздігі, және де тағы да басқа факторлар ескертілген болған. Екінші сұрақ. Байқоңыр ғарыш аймағының елімізге әкелген пайдасы, диалог құрастыру. Мен бұл жерде атасы мен немересін Байқоңыр ғарыш аймағы туралы сөйлескен диалог құрастырдым. Және де диалогты атасы немересі бастайды. Ата Байқоңырдың қызмет ете бастағанына неше жыл болды? 40 жыл шамасына жетті. Осы жылдардың ішінде ол Қазақстанның әлемге танытып келе жатыр. Ата, сонда ол қай қасиетімен танымал? Байқоңырдан ғарышқа бірінші адам аттанған бері станциялары, ғарыш корабльдері ұшырылды. Соның нәтижесінде ғылымымыз өркендеп, табиғаттың талай тылсым құпиялары ашылып келе жатыр. Ата, демек Байқоңыр ғарыш аймағының адамзат баласы үшін де, еліміз үшін де алар орны ерекше ғой. Дұрыс қолыным, деп атасы немересін мақтайды. Үшінші сұрақ. Жалпы есім және жалқы есім ережесі. Мысал келтіру. Жалпы есім бірыңғай заттар мен құбылыстардың жинақты атауларын білдіретін зат есімдер. Мысалға, адам, қала, өзен, көл, айна, сағат, отын, су, сана. Ал жалқы есім болса, ол жеке заттың құбылыстың атауы болатын сөз тіркесі. Жалқы есімдерге адам атауы, географиялық атау, діни атау және жануар атауы да кіреді. Тағы да басқалары көп. Мысал келтірейік, Алтынай, бұл адам аты, Азия, географиялық атау, Қазақстан, географиялық атау, және де тағы да басқа көп мысалдар келтіруге болады.